Шығыс Қазақстан облысы Шыманайха аудандағы Қазақмыс компаниясына қарасты Артемьев кешенінде 100-ден астам кенші шахтаны шығудан бас тартқан. Осы арқылы олар кенш басшыларына өз талаптарын жеткізбек. Біріншіден олар техникалық қауіпсіздікті сақтаудағы кейбір ұжымдық жауапкершілік түрлеріне қарсы. Мәселен, шахтада бір адамның кек қателігінен оқыс жағдай болса, бүтін бір бригада сыйақыдан қағылатын көрінеді. Сонымен қатар олар еңбекақының көтерілуін де талап етіп отыр. Шахтерлердің мезі еткен тағы бір мәселе, соңғы уақытта шахтадағы бос жұмыс орындарына өзге облыстардан келгендер жұмысқа тұрған. Бұл өз кезегінде ұжым ішіндегі алауыздықты тудырған. Кеншілер кен орнындағы санитарлық жағдайдың да нашар екенін айтуда. Әзірге бұл даудың немен аяқталары белгісіз. Кен жетекшілері мен жергілікті билік өкілдері шахтерлерді сабырға шақырып, дауды ушықтырмаудың амалын қарастыруда. 100% лишили премии. Өткен айда 100% сыйақын ұстап қалды. Ал осы алдыңғы күні тағы да апат болды шахтада. Сол үшін енді бүкіл участікте істейтін адамдардың үш ай сыйақысын қысқартамыз деп отыр. Бұл біз қолымызға 60-70 мың теңге аламыз деген сөз. Күнде апат болса, күнде солай бола ма? Түнгі ауысымда шахтерлердің шықпай қалғаны рас. Олар өздері тарапынан қойылған талаптарды орындауымызды сұрап, наразылық көрсетуде. Енді әзірге келіссөздер жүргізіліп жатыр. Мен бастық емеспін. Бұл жерде ештеңе шеше алмаймын. Дегенмен жағдайды ушықтырмай, жетекшілік бір шешімге келеді деген сенімдемін. Өңірдегі тілшіміздің хабарлауынша, облыс әкімшілігі мен компания өкілдері және де прокуратура басшылығы шахтаға түсіп кеншілермен келіссөз жүргізген. Содан кейін ғана шахтадағы кеншілер сыртқа шыққан. Құзырлы орган өкілдерінің айтуынша, жұмысшыларға 90 айының сыйақысы толық төленетін болыпты. Наразы топтың қалған талаптары қарастырылып жатқан көрінеді.